Сұхбатымызда жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі атты жолдауын тікелей эфирде көрген солтүстік қазақстандық жұрт Қасым Жомарт Кемелұлының стратегиялық құжатын бір ауыздан қолдап отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында көптің көкейінде жүрген мәселелерді көтерді, шешу жолдарын айқындап берді. Солтүстік қазақстандық мұғалімдер мемлекет басшысының жолдауын талқылап бірауыздан қолдап отыр. Олар маңызды құжатта педагогтарды қолдауға әрі қарай да көңіл бөлінетінін қуанышпен қабылдады. Айта кетейік, алдағы жылда педагог мамандарды даярлауға 1,2 триллион теңге бөлінбек. Сондай-ақ ұстаздардың жалақысы да өсетін болады. Қаңтар айынан бастап 25%-ға педагог мамандары үшін жалақы көтеріледі. Менің ойымша әрбір бітіруші тілек педагог саласы бойынша нақты сенімді таңдау жасап, осы ұстаз мамандығы иесінде жұмыс атқарады деген ойдамын. Менің ойымша педагог мәртебесі жас мамандар үшін, сонымен қатар менің әріптестерім, менің жұмыс атқарып жатқан әрбір әріптестеріме үлкен мүмкіндік. Оған қоса президент азық-түлік бағасын бақылау үшін бірыңғай органды айқындауды тапсырды. Мемлекет басшысы үкіметке бұл мәселені шешуге бір ай уақыт берді. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев халыққа 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы 42.500 теңгеден 60.000 теңгеге көбейетінін жеткізді. Сондай-ақ алдағы уақытта аудан әкімдерін халық сайлауы мүмкін. Бүгінгі күні енді қарап отсақ, еліміз демократиялану жолында қадам басып келіп жатыр. Ол мынау селолық ауылдық әкімдерінің сайлауы болса, алдағы уақытта аудан әкімдерінің сайлауы туралы пилоттық жобасын мақша. Яғни бұл да бір халықтың, ішінен шығатын халықтың проблемасын, елді мекенді мән-жайды білетін аудан әкімдер шығады деген ойдамыз. Бұдан бөлек президент мемлекет банкерлерге көмектеспеу керектігін мәлім етті. Яғни Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банк пен үкіметтің басты міндеті инфляцияны 4-6%-ке қайтару керек деді. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.